радикал болып кетуу багыты ең бастысы атанага катысты. Атана дегесин биз үйдүн кара шаңырагын айтабыз, э? Үйдөн тәлим тәрбие алып чыккан багытын айтабыз. Мыкты энди тәрбиенде коятын, мыкты баана түшүнүктөрүн беретин ул атанадан башка эч бир психолог да, эч бир маман да бере алмайды. Деструктивдин өкүлдөрүнүн азгыруучуларына пайда болду ул барго. Биздин балдарыбызды коомдон айырууга. Ул жанясында салт дастүрүнөн атанасы айырып турат уну. Уну салт дастүрүнөн айырып ке кажет эмес. Алардан да идеологтор келет айтады деп. Казактын салт дастүрү кажет эмес, мына шариат боюнча мындай болуу керек деп. Уган бир сөз жарайт сол. Ол білмейді, салт дәстүр біздің ата-бабамыздан келе жатқан діни қағидалармен бірге байланысып кеткен. Діни теріс ағымның идеологтары оларда ұйықтап отқан жоқ. Оларда шетелде отырып біздің қай-қай бір елді мониторинг жасап отыр. Тікелей кіргізе алмайды. Енді қараңыздар, ол қалай кіреді Қазақстанға? Оған міндетті түрде Қазақстанға кіріп, біздің жастарымызды улап, жастардың жанын имандарын өзіне қарай бұрылып, орлап алып кетуге қандай әрекет жасап жатыр? Олар мониторинг жасайды да, зерделеу жұмыстарын қарайды. Қоғам зайырлы мемлекет. Исламда мынандай киімдер болу керек, мынандай ұстанымдар жайлап-жайлап айырады. Атаның намаз оқымайды. Намаз оқымасын, оларды кәпір деп сануға болады. Олармен тұруға болмайды. Олардың ішкен тамақтаған асын, үйге алып келген асынан дәм татуға да болмайды деген. Сосын мемлекетінен айырады. Діни сауатын ашам деген адам бірінші дінге кірердің алдында өзің ұлтыңның тарихын біліп ал. Міне. Ұлтыңның тарихын біліп ал. Екінші бағытқа қой, ислам тарихын біліп ал. Ұлтыңның тарихын сен білетін болсаң, салт-дәстүрің теріс ағымға, теріс жолға сені апармайды.